құрметті достар жайғасайық бәріміз ә, дұрыстап тұрып кішкене мен зер салып тыңдаңыздар бұл жерде енді ә, бір тақырып қозғаймыз яғни менің жеке тақырыбым иә мен ә, жалпы ютубта қанша ақша таптым деген ә, видеолар шыққан болатын тіпті қалай табады деген видеолар шыққан болатын жалпы бұл жерде менің айтқым келіп отырғаны мен ютубта қазір тым таппаймын десем болады енді ойлап қараңыздар мен ай сайын мың жарым екі мың теңге табамын сондай шынында табысым ол веб маниге түседі веб маниға түскеннен кейін барып ол веб маниден комиссиялары бар ана теңгеге аударатын одан кейін банкоматқа аудару үшін тағы да комиссия келеді сөйтіп мың жарым 500 бес кетеді мың теңге түседі қолға енді ойлай беріңіздер мың ақ теңге түседі енді сол со, бұл жерде қорытынды мен айтып кетіп айтып кететінім ә, мен ютубта тегін жұмыс жасап жүрмін иә бұл бұлардың барлығына маған ешқандай пайда жоқ осыны мен сіздерге жеткізгім келіп тұр біреулер болуы мүмкін ой асан ютубтан біршама ақша табады сол үшін осы видеолардың бәрін шығарып жүр шығар, деген сияқты брат шыныңды айтшы сен ақша қанша табасың дейді мен кәдімгі ештеңе таппаймын десем бұлар басқаша қарайды шынында ал соны енді мысал ретінде мен сіздерге қазір көрсетіп көремін міне достар мен квиз групппен иә yeah, сіздер білесіздер партнер не квиз групп партнер не екен ол жалпы ө, осы мен ө, бұлардан ақша аламын я ютуб осыларға аударады ақшаны одан кейін ө, квиз групп қарап қарап 20 пайызын өзіне алады 80 пайызын маған аударады міне осылай әртүрлі партнер иә партнерка сол ол екі ортада YouTube пен біздерді екеуін қосады осы жалпы партнерканың енді плюстерін барлығы біліп жүремінде де бар ол жалпы ютубта қалай ақша табады соның барлығы бар міне енді қараңыз 2017 мың жылдың қаңтар айында мен тоғызда жиырма алты доллар тапқан болатынмын енді қазір оны міне екі мың тоғыз теңге енді өтірік алдамай ақ мен бұл жерде мың бірдеме алдым себебі айтып отырмын ғой бұл жерде комиссия өте көп ол веб маниге түседі ол жағын білмеймін комиссия жағын вебманияға түскеннен кейін веб манидеғы теңгеге аудару үшін тағы комиссия көп тип соны енді банкоматқа жіберу үшін тағы да осы осылай ұстап қалған кезде мың бірдеме алады сондықтан бұл жерде енді амал жоқ ақша керек болғаннан кейін көнуге тура келеді міне осы үлкен минусы енді ал екі жылдың мен желтоқсан айында 6 доллар алдым көріп отырсыздар 5 доллар алдым сөйтіп сөйтіп кете -кет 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 берді үш долларын алдым көрдіңіздер ма бұл енді коммерческий просмотр дейді яғни мен қазір айтып кетейін сіздерге міне коммерческий просмотр және телефонмен просмотр иә телефонмен екеуі бір бөлек міне екеуі бір бөлек болды енді сіздер қараған үшін міне коммерческийден ақша түседі міне шамамен бір доллар түседі міне міне егер сіз компьютермен шіркін ай миллион мені миллион адам көрсе ғой тек барлық мен бір видеодан миллион емес мына барлық видеомды ай миллион көру саны болса шіркін ай не болады екен иә шіркін ай онда қараңыздар ә, қазір менке міне компьютермен сізде бір миллион адам қарадық дейік қазақстан бойынша ә, оны мың яғни мың көру санына береді ғой ютуб мың рет ютуб ә, Da, компьютермен қарады дейік енді қараңыздар мың доллар енді мың долларды көбейтем мың долларды көбейтем қазір мен көбейтпей ақ ресми түрде оның ресми түрде ө, оның теңгесін шығарып берейік иә міне үш жүз он алты теңге керемет достар оның 16 алты комиссия кетсе үш жүз мың теңгесі достар мен тіпті бар ғой жоқ шыны керек кәдімгі көңілім күшті боып қалады е ү жүз мың теңге ай сайын ютубтан тапсам мен олған сайын жұмыс жасамаймын ба кәдімгідей ізденіп қалай мен барын саламын халық үшін кәдімгі шынында ақша дейтін өздеріңіз білесіздер ғой ақша бар адамда кішкене бағанағы көңіл күйің көтеріледі уже бағанағыдай мотивация болады кәдімгі жүгіріп жүресің сол сияқты енді өкінішке орай достар енді мен көріп отырсыздар мен ай сайын мың ә, жарым сондай табамын сондықтан бұл енді енді сол мың жарымды көбейтеміз мен көбейткім келмейді бірақ амал жоқ көбейтуге тура келеді он екі айға көбейтемін міне он сегіз мың теңге бір жылға он сегіз мың теңге достар ойлаңыздаршы бұл, бұл қазақстанда он сегіз мың теңге деген он сегіз мың теңге деген бұл енді мен оқушы емеспін ойбай маған он сегіз мың барады ол маған жетеді ол деп оқушы емеспін Үм, мен жасым енді біршама бірталайға келіп қалды сондықтан маған он сегіз тіпті айына да ақша емес сондықтан енді бұл жерде мен қорытынды айтып отырғаным мен ютубта тегін жұмыс, ажап, жұмыс ажап жасап жүрмін ойлап қараңыздаршы қазір мың жарым мың дұрыс интернет дұрыс тарифте алу қиын шыны керек міне осы жерде айтқым келіп отыр жоқ мен халықты кінәләй алмаймын себебі ол мысалы қараңыз клаш оф кланс егінің бірі ойнай бермейді сондықтан клаш оф клансты көбісі біледі мен компьютерде ойнамаймын мен неге компьютерде ойнаймын сондықтан ол компьютерді қарамайды ол жерде түсінуге болады халық дайын емес клаов компьютер келесі мысал ретінде сыздауық сыздауық енді ол атақты ауру емес сондықтан оны шамамен енді максимально менің көруі отыз мың халықтан шамамен бір екі жүз үш жүз адам қарайды да ары қарай оны ютуб алады да бірінші шығарады сосын барып халық қарай беру мүмкін соған үміттенемін мына поисковикке яғни ана поискке жазасыз ғой соған келесі бұл жерде мен қазір айтып қорытынды келтіріп жатырмын мен неге соншалықты аз табам неге халық мені халық мынаны қарағысы қарақ келеді сондықтан яғни yani, мындай сфераға да кішкене көңіл бөлуге болады яғни yani, бұл жерде қазақ киноларын неге көре алмаймыз деген күшті шықты негізінде өзім де кейде қарап қоямын банағыдай өзімді күйзелісімді міне осындай мен мынаған таң қалдым достар қараңыздаршы міне халық мынаны қарағысы келеді екен міне Аған мен мынаны ойлаған жоқпын мен шығара салдым ұнады программа шығара салайыншы мен ойлаған жоқпын мен мынау әрі кетсе мынаны қараңыз мынаны қарон мен мынаған мен мынаған сенген жоқпын шынымда өтірік біреу соғып жатырғанда бұл ноль он жеті ақша әкеліпті бұл видео маған оғанда рахмет иә коммерческий просмотр мен айттым ғой компьютермен қараған соң реклама көрсететін жерде семісті мен көп күттім бірақ семіс өкінішке орай аз көріп отырсыздар жалпы лидер просмотр деген қазір бұл жерде мен шіркін ай маған тек бір ақ видео керек тек миллион просмотрға келсе мен а бағанағыдай Канал барларға бір екі үш видео жарайды содан кейін ол доход әкеле береді Я, миллион Сонықтан, ә миллион просмотр болса да сондықтан шіркін ай мынаны қараңыздаршы бұл видеоға сонау үш жылдан бері үш жыл үш жылдан бері бұл видео жүз қырық үш мың сондықтан маған мына ұрланған телефонымды қалай табам деген видео деген бұл видео көбіне бара бермейді бұл самсунгке алған сондықтан кішкене қателік кетіп қалды бұл. бұл жерде мен ана каналымды ең бастап жатырған сол кездегі видео ғой сондықтан қателік кетіп қалды ә, сондықтан осы жерде ә, маған енді бір видео шығару керек ә, бана осыны бұдан да алға шығып кететін халыққа ұнайтындай кәдімгі тартымды халықты жақсы халықты ұстап қалу керек маған енді сол үшін барлығын жасау керек еңбектену керек анализ жасау керек халық нені жасау керек мен қолдап менің қуанышқа орай өзімнің фанаттарым бар соғанл лайк басып комментарий жазып мені көтереді мен, мен. осыны жазасыз мен бар шамамен бір елу алпыс шақты адам бір соған шүкір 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 рахмет енді келесіхы халық мынау көтеріп келе мына халық телефонда актив мынаны қараңыздартелфон баяғы видеолар көрдің мына мынау ертең бұл алға шығып кетеді мынау мына бірінші ертең бірінші орынға шығады деп ойлаймын жаман көтеріліп келе жатыр сосын бұл мә бұл жерде мен өлең айтқан видеом ғой бұл жерде әдейі видео айттым яғни халық мен халық ұстап қалу үшін айттым кім бала мынау қуа ма мынау қызық адам екен деп басқа видеолар қарау үшін әдейі өлең айттым бірақ комментарий жауып тастадым себебі қуасын қуасың басыңды жасамай деген видеолар көп шықты сондықтан амал жоқ маған кедергі жасады басқа видеолардың комментариясын оқуға сондықтан мен бұл видеоны комментариясын жауып тастадым тек көру саны негізіне комментария бірінші орында тұр екен видеоны жоғарыға поискке көтеретін бұл видео ертең бірінші орынға шықса қуанамын ме, негізінде мен білмеймін өтірік асып екен жалпы маған жіберіп отырды тоқталмаймыз видеоға келесі мынаны қараңыздаршы банкомат деген бұл бірінші орын бұл көтеріліп келе жатыр лидерлікке мен мынаны білген жоқпын шынымды айтсам бірінші орынға көтерілетін сондықтан бұл да жақсы қуанышты жаңалық келесі анализге кетейік анализге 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 иә осы жерде доход деген бар міне расчетный доход сегіз бүтін жетпіс сегіз дейді міне міне міні міне мін и міне коммерческий айттым ғой міне коммерческий міне осы тек он бір мын шіркін ай мен сіздерге енді компьютермен қараңыз деп айтпаймын б өзіңіз білесіз себебі керек емес енді әдейі компьютерден қарап ә асанға бір доход болсыншы ол ештеме етпейді себебі оны мың адам қарау керек қой сіз бір ақ адамсыз жақсы келесі екі үш адам елу адаммен қолдар бәрібір де түбі тоғыз жүз адам компьютермен қарау керек сондықтан сізге мен ештеме айтпаймын соткаден қараңыз компьютермен қара өзіңіз біліңіз мені рахмет енді мені қолдап бағанағыдай асан сен үшін компьютермен қарай бар кейбір достарым асан әдейі сенің видеоларыңң барлығын қарап жүрмін компьютермен дейді мен күлкім келеді негізі рахметімді айтамын бірақ керек емес сондықтан өздеріңіз білесіздер мен қара компьютермен қараңыздаршы деп айтпаймын келес, келес, келесі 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 мә түсіп кетті мынау деген ауысып тұрады мін осы жерге де мән беру керек жалпы бұл не программа десеңіз біліп жүремін де мына программа туралы міне ноль тоқсан үш береді екен Ә, мың показательге иә мың көру мен айтқанмын біліп жүремін де жалпы біліп жүремін де youtubeта қараңыздар біздің плейлистте міне ютуб видео сабақтар деген бар ішінде мың көру санына қанша береді қанша ақша табады соның барлығы ә, айтып кеткен болатынмын жалпы иә достар ә, осымен мен видеоны тәмамдаймын аяқтаймын ә, қорытынды мен ютубта тегін жұмыс жасап жатырмын кейде мен ашуланып кетемін достар андай мынау мені мазақ қылып тұр ма ай сайын мың теңге беріп кім ашуым келіп кетеді шынында достар егер мен орыстар аудиториясына шықсам мен шамамен ай сайынүз жүз мың жүз мың немесе екі жүз елу мыңдай ақша санап отырамын себебі орыстарда аудитория өте көп шамамен снг бойынша мені қарайды сондықтан мен әр орысша шығарсам мені шамамен бір шамамын адам қарайды себебі орысша аудитория енді ойлап қараңыздар үш миллиондай украина орысша сөйлеп біледі ресей қазақстан қырғызстан өзбекстан түркіменстан иә орысша кең тараған бұрынғы ә, совет одағының елдері иә достар ютуб туралы білгілеріңіз келсе толықтай қарап шығуыңызға болады сондықтан мені кейбір жерде ө, жазаламаңыздар ей сенің видеоың мындай сен андайсың деп сондықтан менде түсініспеушілікпен қараңыздар ей. мен сіздерге барынша көмек беруге тырысамын мен сіздерге барынша қолдауға тырысамын сіздер де мені қолдап жүріңіздер біліп жүремінге жазыламыз лайк басамыз